Наурыз айының соңында Өскемен мен Шымкент қалаларында өткен республикалық пәндік олимпиадаларда Жамбыл облысының оқушылары өздерінің үздік екендіктерін биыл тағы да дәлелдеді. Шығыс Қазақстаннан алтын, күміс қоласы бар 29 медаль, ал оңтүстік Қазақстан 18 медаль жеңіп алды. Республикалық жаратылыстану математика бағытындағы пәндер олимпиадасы бойынша 3-ші жыл қатарынан жалпы командалық есепте ең үздік команда атағын жамбылдықтар жеңіп алды. Пәндік олимпиадаға қатысқан Жамбыл облысы мектептерінің ішінде облыстық дарынды ер балаларға арналған Қазақ тұрғын мектеп-интернатының оқушылары оза шауып жүлдені көп алды. Мектептің өз 6-шы жыл қатарынан ең үздік олимпиада мектеп атағын жеңіп алып отыр. Өскеменде өткен білім додасында тек осы мектеп-интернатының оқушылары 10 алтын, 5 күміс пен 9 қола медальді қанжығасына байлап қайтыпты. Құпиясын оқытушысынан сұрап көрдік. Бірінші кезекте мұғалімдері оқушының жаңа жүрегіне жол таба білу керек деп ойлаймын. Сол болып жатыр деп есептеймін осы мектепте. Және оқушыны әрдайым ішке уәждейді ғой, мотивация дейміз. Соны әрқашан былай жандандырып тұруымыз керек біз. Оқушылардың жеткен жетістігі емес, менің көзімдегі ең үлкені, олардың сол жетістікке жеткізген еңбектері мен үшін бағалы. Бүгінгі күні Қазақстандағы бар мектепте жақсы оқимын деген оқушы үшін жағдай бар. Оқулық жетерлік, интернетке қосыламын десең бөгет жоқ. Тек оқушының ынтасын жанып жүрегіндегі шоғын нұрлайтын мұғалімі керек. 11-ші сынып оқушысы Данияр бірнеше республикалық халықаралық олимпиадаларда математикадан жүлдегер атанған екен. Осы пәнді жанымен сүйетінін айтады. Ең бірінші математика ғылымдарының патшасы. Ол математика әр бүкіл ғылымның түпкі тамыры. Математикасыз ештеңе де бұл ешқандай ғылым ашылмайтын еді. 8-ші сынып оқушысы Аян бүгіннен бастап ғылыми еңбекпен шұғылданып жүр. Ғылыми жобасы Үндістанда өткен олимпиадада жоғары бағаланыпты. Қазақстанда техникалық мамандықтарға сұраныс жоғары болғандықтан осы физика мамандығын таңдадым да. Болашақта ғалым болып осы инновациялық бір жоба жасағым келеді. Осы бүгіннен бастап жасап жатқан жобамды өндіріске енгізгім келеді және де сол арқылы Қазақстанды дамытқым келеді. Бір-бірімен жарыса оқитын мектептің оқушылары Қазақстанды өркениетті 30 елдің қатарына қосуға барын салатынын айтады. Әбдез Рахманұлы, Рауан Байгенче, Тараз.